Алибек, кечиресиң, қазіргі болып жатқан осынша заңсыздықтардан кейін осы сот отырысына көңілің толып жатырмы? Мен қазіргі уақытта сот тергеу барысы жүріп жатыр. Тергеу барысының жауабына қарай енді көреміз ғой, өйткені қазір ешқандай нақты шешім болып жатқан жоқ. Сот деп жатқаныма мына қазір бірде бір сұрау сонша сұрауларыңызда осы прокурор қанағаттандырылмауды сұрап жатыр. Соның действиясын не дейсіз? Оның действиясына енді бұл жақ жаңағы қалай айтқанда айыптаушы жақ қой, енді ол өзінің қанша шикіліктерін көрсетпеу үшін соншалықты енді қорғауға тырысады өздерін. Сол заңсыздықтарды жабу үшін тырысып жатыр деп ойлайсыз? Яғни солай, өйткені деген заңсыздық бұл менің екінші қосымша тергеуімде бұл кісіге прокурорымыз менің ісім түскен кезде менің қорғаушымның шағымын күтпей, яғни 3 күн заң бойынша 299-297 Қазақстан процессуалдық кодексінің баптары бойынша шағым түспеген күтпей, 3 күн 3 тәулік, яғни күту керек ол кісі. 1-2 сағат ішінде сотқа жіберіп жіберген олар. Ол яғни тергеуші Ескендірдің де жаңағы тергеуін жасыру әдістері, шикіліктерін, яғни сондай әдістері бар. Бірақ енді ол туралы келесі сотта айтылады, ол туралы сұрақ қойылады ол кісіге де. Рахмет сізге.